Индонезияның Бали аралында үлкен саммит басталды. Оған Азия тынық мұхит экономикалық ынтымақтастығы елдерінің басшылары қатысып жатыр. Жиынның ашылу салтанатында Индонезия президенті сөз сөйледі. Оның ойынша аймақтағы 21 ел ғаламдық экономиканың қолдырауына жол бермеу үшін бірлесіп жұмыс істеу керек. Екі күндік кездесу барысында делегаттар өнімділікті арттыру жолындағы құрылымдық реформалар, жоғары сапалы жұмыс орындарын ашу, еңбек нарығын реттеу мәселелерін талқылайды. Айта кетсек, Азия тынық мұхит экономикалық ынтымақтастығы ұйымы 1989 жылы құрылды. Оның құрамына Австралия, Канада, Қытай, Индонезия, ақш, Ресей, Жапония, Малайзия, Мексика тәрізді ірі мемлекеттер кіреді.